Мен осы неонатолог маманында жұмыс істегеніме биыл 27 жыл болады. Мен институтты Ақтөбеде бітірдім. Сол бітірген диплом алғалы неонатолог болып жұмыс істеймін. Біз қазір жұмысқа келгенде ең жұмысты біз қол жудан бастаймыз. Балаларды қараудан бұрын. Саламатсыздар ма? Саламатсыздар. Қашан туған бала? Бүгін күзде туған бала. Реймаса парқынды бөлімде отырып тұрмыз, 8 орындық. Қазіргі тағында қаза деренде 7 бала бар. 7 баланың бәрі күннен бұрын босанған балалар бәрі де. Ең кішкентайының салмағы 800 грамм, сосын 900 грамм, сосын 1000 грамм, 1200, 1300, 1300 3 бала бар деренде. Деренде 2 медицинаға жұмыс жасайды. Медицинағардың бәрі стаждары үлкен, тәжірибесі мол. Балалардың бәрі күннен бұрын босанған балалар. Ең бірінші күннен бұрын босанудың себебі ана мен бала, ананың денсаулығы. Жүктілікті жоспарлау керек. Жазадан шыққаннан кейін ары қарай бақылау кабинеттері болу керек. Катамнезистік кабинеттер аталады. Балаларды ары қарай окулист қарау керек, невропатолог қарау керек, детский хирург қарау керек, ары қарай алып кету керек. Бір балалар бір жасқа келгенше ары қарай емін алу керек. Бала мектепке дайын болады, дені сау бала болады. Мынау біздің операционный блок. Бізде операция жоспарлы операция болады и экстренный операциялар болады. Бала операция басталған кезде мына қосамыз, мына сабагребім, мынау кислород оттегі бала келеді, мынау электроотсос дайын, мынау реанимацияға қажетті қобдиша. Мынау аппарат искусственной вентиляции легких, жасанды өкпе аппараты бізде, балаларды осындай аппаратта демалады. Мынау монитор, прикроватный монитор дейді, мынау пульс, жүрек соғысы, артерия қысым өлшеп отырамыз. Мынау аппаратура назальный сипап деп аталады, бала өзі демалады, бірақ белгілі бір қысыммен балаға өкпесіне ауа беріледі. Мына балаға 26 күн бүгін. Бала қарқынды реанимация бөлімінде 12 күн болды. Оның 10 күн аппаратта демалды бала. Осы 8 күн бала өзі демалып жатыр. Қазір жағдайы жақсы, қанағаттанарлық. Мамасының қасында. Балам басында өліп қалатын шығар. Бірақ апалары бірінші әуелі алды. Одан кейін апалар өте жақсы қарайды, бәрі бірдей балалар жақсы бір жерде ем алады. Жеті айдың есебі бойынша биыл жылдан жылға күннен бұрын босанатын балалардың саны көбейіп келе жатыр. Оның ішінде күннен бұрын босанған балалар салмақ бойынша бөлінеді. 1000 грамға шейін балдар экстремалдық аз салмақ деп есептеледі. 1000 грамға шейін балдар өте аз салмақ болып бөлінеді салмақта бойынша. И осы экстремалды аз салмақ болған балдардың туы бұл екі есе көбейді болып қараған. Маған балалармен жұмыс жасаған ұнайды қазір. Жас мамандар жұмысқа алып жатырмыз, үйретіп өзіміздің медакадемияны бітірген, резидентураны бітірген бұл врач келді бізге. И жоспарда тағы бір екі врач алу бар. Сөйтіп жас мамандарды тәрбиелеп дайындап жатырмыз артымызға.